Жансая, тұрдым сұқа кешігеміз. Ау, тұрдым. Қазірме холодильникте не бар екен? Мене қой, нан тұрдым. Холодильникте үстінге жоқ. Кел, су бітік қалыпты жұмыстан. Жұмыстан ше салық, ату қазір жұмысқа кешігеміз. Сарайды. Нанымыз ше балық. Жылзай мен тойып қалдым, жұмыстан келгенде жей салайық. Я кешке де қалсын, әйтпесе ақшамыз жоқ. Жүр. Менде бір ғана тиім бар. Бүгін балық аулап тамақ іздеу керек. Жүр, жұмысқа барайық біз. Бүгін балық аулап соны пісіріп жейміз. Адамдар келіп қойыпты. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Не қалайсыз? Маған бір тауықтың етін пісіріп алып келесіз ба? Торт. Жарайды, қазір кезекпен кезек келіп алып келеміз. Жұлдызай, маған бір тауық пісіріп алып кел дейді. Маған торт алайын. Міне, бір тауық етін аламыз. Мен бар, бапара берем. Міне, кейіңіз. Қазір мен тауық етін пісірейін. Мен піскен тауық етін жейін. Осыны қазір апаратын болам. Сіздің тапсырысыңыз 5 минуттан кейін дайын болады. Ал сіз не қалайсыз? Маған бір. А, жоқ, менен сұрап қойды. Менен де сұрап қойды. Қазір сізге осындай шұжық алып кеп беремін. Пісіріп алып келемін. Маған сиыр етін әкелесіз бе? Қазір бір минут пісіріп алып келемін. Шекіде жемейді ғой. Сіздің сұрағы шұжығыңыз 5 минуттан кейін дайын болады. Аха, бүкен. Мен қазанған шұжықты пісе алып келейді. Жұлдызай тапсырып көбейіп кетіпті, я? Я, ақша табарын болып жақсы болады. Вот, шұжық пісіпті апарайын. Міне сіздің етіңіз. Мұзда сіздің. Мұрза, сіздің неңіз шұжығыңыз дайын болды. Маған шұжыққа етін пісіп алтын керіңіз шұжығайды. Сіз ақысын төлеңіз болсаңыз. Бәріңіз беріпсіндер, қазір алып алайын. Неге кешіктіргеніме кешіріңіз? Жарайды. Сіз жеп болсаңыз, айтыңыз ақысын төлейсіз. Әрине. Қазір дос, жұлдызай мен мұна мені апарып келейін. Ақысын төлеңіз. Мінеке менікінің ақысын. Міне. Сосын бейіп қалды, я? Бағана 5-еуін аналардан алдым, қалғанын бастық берді. Ала салшы. Бастық айтты осы сендерге. Я. Бүгін бірінші рет жұмысқа келіп тұрмыз, ем.
Бұны қайда салайын? Өзіммен ұстай салайын ба? Иә, үйге барып саламыз. Болды, біз қайтайық, жұмыс уақыты аяқталды. Иә. Кеттік, үйге продукты алайық. Иә. Бірақ бұл... Супермаркетке барайық. Бірақ сонда да ақшамыз жетпейді, өйткені ол жақта бәрі қымбат. Жүр, бір-екі торт ала салайық. Сосын балық аула дейміз. Мен қазір үйдегі ақшаларды да ала салайын. Иә, бүкіл продуктын алайық. Саламатсыз ба? Саламатсың бұл. Енді бізге керегі картоптан не? Әлгі не? Мама, мыналарды да тамақшы. Досым, сәбіз алайық, күріш жасап жейміз. Иә, екі сәбіз ал. Мен екі тауық еті алайын. Иә, сосын ана жақта су бар алшы. Қазір. Ең соңғы қабатта ғой деймін. Қарбыз жейді? Иә. Бірақ қымбат болуда мүмкін. Иә, болды, басқа алмайық, ақшамыз келмейді. Иә. Ақшаларды бере сал. Кешіресіз. Қандай болды? Қанша теңге болды? Бәрі? Бәрі, сізде мұна екеу бір сәбіз бір тең, бір лира болады. Мен енді сіз маған... Менде екі тауық еті бар, екі сусын бар. Мұнадан бесеуін төлейсіз. А, сіздер тауық еті де алдыңыздар ма? Yeah. Онда сіздер 7 лира төлейсіздер. Жарайды, қазір береміз. Мәніз мен 7 тау алдым. Қазір дұрыстап беремін. Қазір беремін. Аха, мәніз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Мәне деген қымбат жұлдыз айыра. Мен айтамын, баға. Ақшамыз 7 лирамыз, 8-9 лирамыз. Біз деген әлі қаптар алуымыз керек. Хала дейміз. Онда біз балға олап бүгін пісіріп жейік, я, досым? Жарайды. Мен салып қойдым. Картошканы 2 сәбізді салдым. Қалған ақшалар. Мен де алып алайын. Кеттік. Ой. Ой, жаңбыр жауып кетті. Жүр, досым, үйге кішкене тұрып алатсасын. Ой. Жаңбыр тамшылап жауған секілді. Кеттік. Жай ғана тамшылап жатырмыз. Біз балыға ауладым. Жұлдызай, мен 5 балыға ауладым. Мен де 5 балыға ауладым. Жүр. Енді оны пісіру керек. Пісіріп жейік, ато бізде тамақ жоқ қой. Қармағымды қой балайын. Мен де... Енді пісіріп жейік. Ой, жұмыстан көмір алып келу керек еді. Үйде тұр ғой? Мен алмаппын. Маған 5 көмір берші. Қазір беремін. Қалғаным маған сала сал. Достым, бұл піскенше не істейміз? Оған дейін мен шөлдеп кеттім, су ішіп аламын. Мен де ішемін онда. Жүр, онда су толтырып қайтайық. Жүр. Осы су таза ғой, иә? Иә. Мен толтырып алдым. Мен де толтырып алдым. Енді біз
Давайте шушканы соямыз. Ал шушканы қайдан табамыз? Айналамызда жүрген шығар. Айтпесе біздің қарнымыз. Онда біз қылыш сатып алайық та? Ақшамыз жетпейді, сондықтан біз шошқа етін сатуымыз керек. Одан да мен жұмыстан барып бастықтан айтып келейін де, ертең ақшаны қазір беріңізші деп. Жарайды. Ал ертең ақша алмаймыз. Қазір мен бастықтан сұрап келемін. Оған дейін мен жата тұрайын. Мен звандай салайын сосын, біреуден беріп жібереді. Алло? Мырза, қалайсыз? Бізге өтемақыны бүгін бере салас па? Ал ертең өтемақа алмаймыз. А сендер қай жақтасында? Біз өзіміздің мейрамханадамыз. Онда қазір бір клиенттен беріп жіберемін. Жарайды. Жұлдызай айтады, қазір бір клиенттен беріп жіберемін дейді, жүр. Жарайды, енді күте тұрайық. Күн мына жақта күтеміз. Жұлдызай, мен барып көріп келейін, жарайды ма? Жүр көрейік. Саламатсыз ба, сіздер ма кіле бастықтан не сұраған? Я-я, біз едік. Мәніз, достым. 20 тал беріпті. Жарайды, қылыш қат жетерді. Қылыш 10 лира емес беді, я? Я, ол кішкене қымбатырағы, арзанырағы. 5. Кеттік, аняқтан қарайық тұрған шығар. О, достым, досым таңда. Железнайын алайық. Одан басқасына жетпейді ғой. Ол бүйе уақ қой. Ой, 10 лира бізде біреу ғана екен. Сондықтан мен үйден барып 7 мың теңгені алып келейін. Бізде 17 мың теңгеге енді алтын ба ала салайық. Жарайды. Қазір мен үйге барып келейін. Сен оға дейін ала бер. Мынау. Көк па, мынау алмазыны бар емес па? Алтын аламыз ба? Иә. Алып келдің ба, Жұлдызай? Иә. Сәлеметсіз бе? Алтын қылыш қанша теңге? 18 мың теңге. О, как раз мен бір алмаз алып келіп едім. Ал мынаны және де мынаны алайық. Иә. Мен ақшасын саған берейін. Қазір төлеймін. Мен 18 дейді. Кеттік, енді төлейміз. Жұлдызай, қазір магазинчіге ақшаны бер балайын. Бізде 27 мың теңге және де бір алмаз, ол бір алмаз 3 мың теңге болып саналады. Жарайды, сау болыңдар. Сау болыңыз. Мә, Жұлдызай, не деген қымбат? Иә, жүр ана тауықтарды сойып одан тауық етін пісіреміз. Мә, қылышыңды ал. Сен не, әлгі? Тауықтарды. Міне, на шошқа бәрін жинек. Мен мейрамханадағы тамақтар не деген көп. Я, бірақ оны жалғыз байды. Я. Жұлдызай! Ау! Қайда кетіп қалдың? Мен мына жерде тауық. Үйден адасып кетпе. Мен бір шошқаның етін тауып алдым. Мен екі тауық түкін. Жансая, бері келші. Келе жатырмын. Мен мына жерден қой көрдім.
Сен сол қойларды өлтіре берші. Жарайды. Жұлдызай, мен үйге барып, қойдың етін пісіре беремін. Және де шошқаның. Сен мына жақтан жинай бер, мен екемізге таңғас дайындап қоямын түскас. Жарайды. Балығымыз да пісіп кетіпті. Жақсы болды, қарным ашып тұр еді. Пісірдім. Холодильникке де салып қояйын. Енді біз ақшамызды жинай берейік. Үйде азық-түлік те бар, киіміміз де бар, қылышымыз да бар. Енді бәрін жинап, біз соны жинап-жинап жүрейік. Киім бірден келер аламыз. Иә. Мен көп азық-түлік таптым. Ет дегендей. Тағы да қылыш алу керек. Менің қылышым сынайын деп қалды. Сынып қалды. Жұлдызай, кел тамақ ішеміз. Иә. Қарашы холодильникке, мен қазір еттер саламын. Бүгінше қойдың етін жейміз. Ертең шошқаның етін жейміз. Осы холодильникті ашып тұр, қара енді. Мәссаған, сен қандай көп тамақ жинағансың, ертең мына екі тауық түкін жейміз. Одан кейін мына кезек-кезек бәрін жеп жүреміз. Кел. Абет дайын, кел тамақ ішеміз, Жұлдызай. Қазір барамын. Мұна етті мен жейін, мен бағана пісірдім. Қойдың еті ме? Я, пісіргенде өте дәмді болатын сияқты. Қазір көрейін. Оу, дәмді болды, я, Жұлдызай. Я. Бірақ ертең одан дәмдісін жейміз. О жол мен дайындамаймын, еттені өзі пісіп тұрады. Мен кітап оқып тұрамын. Мен де. Жұлдызай, мен кішкене демалып алайын, үйге қарай тұр, жарай ма? Есікті кілттеп келші. Екемізде тынығып алайық. Иә. Болды, құлттадым. Достар, сіздер ұнаса лайк басып, подписка жасап кетіңіздер. Ал біз бұның ертең екінші бөлімін шығаратын боламыз. Күтіңіздер. Сіздермен болған мен Жансая, менің аттым Жұлдызай. Всем пока-пока. Сау болыңыздар.